Ассалаумалейкум, Ақбас палата мүшелері. Бүгін Абай облысы, Көкпекті ауданы, Көкжайық ауылы, Елмай шаруа қожалығында Ақбас палатаның жігіттері келіп, бірінші санатты бұқаларды тәжірибесін өткізіп жатыр. Елмай шаруа қожалығы 1996 жылы құрылған. Қазіргі кезде 1000-нан астам аналық ұстаймыз. Елмай шаруа қожалығында 5000-нан астам бордақы алаңы бар. Елмай шаруа қожалығында өте жақсы ыңғайлы жасалған, инфраструктурасы жақсы дамыған екен. Өздеріңіз көрсеңіздер, ұзын ана-жақта накопителі бар, ұзын расколы бар. Жұмыс істегенге өте ыңғайлы. Және де мұнда фиксатор бар, ыңғайлы электрондық весы бар. Жаңағы сырға салсаң да, чип салсаң да, басқа жұмыстар жасасаңдар өте ыңғайлы жасалған. Жұмыстың уақыты да қысқарады, сонда уақыт алмайды, жақсы жасалған. Сондықтан мына жерде міне бөлмесі бар. Ішінде орық алған кезде орықтың сапасын тексергенде, ананың ішінде жылы жерде микроскопта отырып тексеруге болады. Өте жақсы жасалған. Бұқаштарды іріктеп таңдап жатырмыз. Мына бұқашты көрсеңіздер, мына желкесінде ақ жоқ. Ақ болу керек та, бұл стандартқа сай келмейді. Біраққа кетеді. Қазіргі бұқа жасы 8 ай, салмағы 256, стандарттан жоғары болып тұр. Чиптері салынған. Чиптері бар, салмағы да жазылады. Басы ақ, желкесі ақ, 4 сирағы ақ, құйрығын ұшақ. Өте денем бітімі бәрі жақсы дамыған, стандартқа сай келіп тұр. Елмай шаруашылығындағы жем-шөп базасы бізде осы қолымызда көріп тұрғандай сүрлем жасалады. Сүрлемге миксер арқылы ұнтақталған арпа, бидай қосылып, осы бұқаларымызға, малдарымызға беріп отырамыз. Оған қосымша бізде шалғындық шөп бар. Көріп тұрғаныздар жоңышқа бар рационда. Рациондардың барлық толық жағдай жасалған. Мына кесу фракциясы өте жақсы. Жемнің құрамы бұл жерде малдың жасына, жынысына қарай, сосын керекті бордақылауға мысалға 40-50%-ке дейін жем қосылады, жас жынысына қарай. Негізгі 30%-тен бастап жоғарғы концентрациялық азықтар қосылып отырады. Бұл автоматтандырылған автопоилка. Оны Америкадан әкелдік. Қазіргі таңда бүкіл откормочный площадка, бүкіл репродуктор осындай автопоилкалармен қамтамасыз етілген. Ыстық суыққа қарамай -30-40 градуста да астынан су кеп тұрады. Подогревімен өте ыңғайлы. Малдарға жақсы, тиімді. Бұл міне бетінде шар тәрізді домалақ, астында су бар. Суға қоқым түспес үшін, мал түспес үшін суды тазалықта ұстап тұратын шарлар.